Маңызды жаңалықтардан бастайық. Су тасқыны Сарытөбе ауылына апаратын жалғыз жолды бұзып кетті. Төтенше жағдайға алдын ала дайындалған жергілікті тұрғындар су арнасын ауылдан алшаға кету үшін аталмыш жолды өз қолдарымен бұзбақ болғанда жергілікті әкім соттаймын деп қорқытқан. Әкім қазуға рұқсатын бермеген жолды бүгін қызыл су жоқ қылды. Бұл аздай тұрғындардың баспаналарына кіріп, қауіпсіз жерге көшуге тура келген. Просто вода пошла, пока не промыла дорогу. Сейчас опять будете кровь, пока она дома не войдет. Ғаламтор желісінде кең тараған мына өсқой түсірілімде Бұқаржа ауданына қарасты Сарытөбе ауылының халқы арнасынан асқан Нұраның суын ендалаға ағызу мақсатында жолды қазып жатқандығы жазылған. Алайда Көкпекті елді мекенінің әкімі жолды қазуға тыйым салып, алаңдайтын ештеңе жоқ екендігін айтып, көпшілікті сендірген көрінеді. Нет, пишите акт, если вдруг будет потоп, вы будете выплачивать. Не, указано, ну, а ладно, кто будет уже выплачивать? Кто? Мы сами сказали, никто не будет выплачивать. Тогда копаем. Говорят, арестовывать. Снимаешь? А? Не дают нам спасать поселок и сами ничего не делают. Ни экскаватор не гонят, ничего. Бірақ бір тәулік ішінде су деңгейі көтеріліп, елді мекеннің бір қатар үйлеріне кіріп қатынайтын жалғыз жолды да бұзып кетіпті. Қар суы екі күннен бері тұрғындардың дегбірін қашыруда. Сарытөбе елді мекеніне апаратын мына жалғыз жолды су шайып кеткен. 120-ға жоқ үйлері бар елді мекеннің тұрғындары қаламен мүлдем қатынай алмай отыр. Ал Нұра өзенінен келген мына судың қысымы мен мөлшері екі күннен бері азаяр емес. Қарқаралы ауданына қарасты Нүркен ауылының жағдайы да көңілге үрей ұялатып отыр. Мұндағы халыққа жаяулап жүрмек түгілі ауыр техникамен қатынаудың өзі қиындап кеткен. Сондай-ақ Матақ елді мекеннің жолдарында су басып жатқан көрінеді. Жалпы Қарағанды Қарқаралы бағыты бойынша басты жолдарды Нұраның суы жайлап жатыр. Алайда төтенше жағдайлар департаментінің мамандары Нүркен және Матақ ауылының су шайғандығын жоққа шығаруда. Төтеншеліктер мұндай ақпарат бізде тіркелмеді деп отыр. Ал Сарытөбе ауылының жолдарын бұзған су емес, төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері дейді. Баймырза өзенін тоғысқан жерінде су келуінің ұлғаюына байланысты Бұқаржа ауданының Гагарин ауылдық округінің Садовой ауылында су басу қаупі орын алды. Кенді мен жаңа ғана білдім штабтан бізде. Ондай ақпарат жоқ, біз Қарқаралымен байланыста отырмыз, ол жақта жоқ. Бірақ ол видеолардың қайдан шыққаны әлі белгісіз. Қарағанды Қарқаралы бағыты бойынша тас жолының бойынан су деңгейі асып кеткен, тіпті алапат техникалардың өз төтеп бере алмауда. Бұл күн жылып қар ерігендегі су мөлшерінің төрттен бір бөлі ғана. Сарытөбедегі жолды кім бұзса да, ақиқаты бір, ауыл тұрғындары қатынайтын жалғыз жолдан айрылып отыр. Естеріңізге сала кетсек, биылғы көктемгі су тасқыны 5 адамның өмірін жалмап үлгерді. Ал күн сайын ауа температурасының көтерілуі тасқының қаупін әлі де болса күшейтіп отыр. Аяжан Ералықызы, Олжас Ғаббас, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.